Тәтті тағамдар, мерекелік бағдарламалар мен науқандық ұсыныстар. Мұның барлығы Тұран супермаркетінің ашылу салтанатына орай ұйымдастырылды. Сайрам тұрғын алабы тұрғындары енді сан түрлі тауарлар мен нан өнімдерін осы дүкендер желісінен сатып ала алады. Дүкенде сайрамдықтар үшін барлық жағдай жасалған. Жергілікті тұрғын Зәуре Сейдуллаева бұл көптен күткен супермаркет екенін айтады. Себебі бұл аймақта бұған дейін мұндай сауда желісі болмаған. Осы көш жол бойынан постоянно өтіп тұрамыз. Осы дүкеннің қашан ашылады деген көріп жүретінек, бүгін керемет. Біраз нәрсе алдық, өте жақсы, сапалары да, бәрлігі да ұнады. Бұл жерге келген кезде осы кішкентай базарға кіретін тұрмыз, бірақ, конечно, ол жерде жәлі, енді былай айтқанда антисанитария көп қой, мына жерде бәрі тап-таза, бәрі жақсы. Тұран дүкендер желісінде отандық өнімдермен қатар шетелдік тауарлар ұсынылады. Мұнда сүт, шұжық өнімдері мен жартылай фабрикаттар, сусындардың сан түрі бар. Және бағасы да қалтаға қонымды. Сол себептен дүкеннен сауда жасамай шығу мүмкін емес. Сайрамский район достаточно густо населен. Сайрам тұрғын алабында халық көп қоныстанған, сондықтан дүкенімізді осында ашуды жөн көрдік. Біздің дүкен қалада танымалдылыққа ие. Бұл үшінші нүктеміз. Бірінші супермаркет Алдияров көшесінде, екінші Темірлан тасжолы 18-де орналасқан. Мұнда тауардың сапасы жоғары, бағасы арзан. Ең әуелі өзіміздің отандық өнімдердің сапасы жақсы. Сонымен қатар сусындардың бағасы өте қолжетімді. Сапалы әрі көңілге қонымды бағадағы тауарларды іздесеңіз, Сайрам тұрғын алабы Исраилов көшесі 7/7-де орналасқан Тұран дүкеніне келіңіз.